бюджетке қатысу жобасына бір айдың ішінде алматылықтар 180 өтінім жолдаған бұл туралы алматы даму орталығы басқармасы басшысының орынбасары олег сек мәлімдеді оның айтуынша бүгінде жалпы сомасы 9 бүтін миллиард тенген құрайтын жобалар түскен өтінім беру бойынша алмалы ауданы тұрғындары көш бастап тұр олар 56 алты жоба ұсынған өтінімнің басым бөлігі аула аймақтарында ойындар балалар ойын орнату мен, жұмыстарын жүргізуге байланысты предложение от жителей то есть до сих пор прием заявок осы уақытта тұрғындардың ұсыныстарын қабылдау әлі де жалғасып жатыр десе де аз ғана уақыт қалды сондықтан алматылықтарға белсенді болуға шақырамыз сондай ақ айта кету керек келіп түскен жобаларға дауыс беру жүйесіне қағаз арқылы дауыс беруді енгіздік ол open алматы орталығында орналасқан егер онда бара алмасаңыз үйде отырып ақ электронды цифрлық қолтаңба арқылы өз дауысыңызды берсеңіз болады